Ал Үштөбе ауылында жана мешиттің құрылысы басталды. Ескі ғимараттың тарлық етуіне байланысты жергілікті тұрғындар жамағаттың көмегімен бірге жана құлшылық орнын іргетасын қалады. Аталмыш шаран арнайы ырымдап қасиетті Рамазан айын алғашқы күнінде ұйымдастырылды. Дегенмен құрылысы нақты қашан аяқталатыны белгісіз, себебі керекті қаражат әлі толық жиналмаған. Бұл Үштөбе ауылының ескі мешіті. Тұрғындардың бастамасымен елді мекендегі тұрғын үйлердің бірі құлшылық орнына айналған болатын. Жергілікті имам бұл ғимаратты арнайы сабақ үйрететін сыныптың да жоқ екендігін айтады. Бүгінгі таңда жат ағымдар жан-жақтан қаптап келгенде жастарымыздың мешіттен дұрыс білім алуларына жағдай жасалуы керек дейді Жандос Нығман. Жаңа мешіт қажеттілігі жөнінде осыдан 2 жыл бұрын айтыла бастаған болатын. Жергілікті тұрғындар арнайы құжаттарды жинап, енді ғана құрылысты бастауға рұқсат алған. Бұрынғы салынған мешіттерінде негізгі үй бұрынғы екі пәтерлі үйдің бір жағында мешіт қазіргі уақытта жұмыс істеп тұр. Бұл мешітке жұма күндерінде, Рамазан айында тарауық намазында, қадір түнінде халық жамағат сыймай кетеді. Және де ол жерде арнайы салынған мешіт болмағандықтан оқу сыныптары басқа да арнайы бөлмелер жоқ. Жобалық құжатқа сай мешіт ғимараты екі қабаттан тұрады деп жоспарланып отыр. Мұнда бір уақытта 310 адамға дейін құлшылық етуге мүмкіндік жасалмақ. Оның 250-і ер, 60-ы әйел адамдарға арналған бөлме болады деп күтілуде. Бұдан бөлек екі оқу сыныбы мен 200 адамдық асхана да қарастырылған. Алла үйінің құрылысын қасиетті Рамазан айының алғашқы күнінде бастау шешімі де оң ниетпен қабылданады дейді. Және де бұл айда бір адамдардың арасындағы бір жақсы бір ізгі қарым қатынас бір-бірін деген мейірімділік артады. Алла тағала мейіріммен жіберген ай болғандықтан бұл айда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұйырған осы айда шамаларың жеткенше көп қайырымдылық жасаңдар, жаңағы мұқтаж жандарға, жаңағы кемтар жандарға, жаңағы сондай бір мұсафирлерге жаңағы көптеген қайырымдылық садақаны көбірек таратыңдар, көбірек беріңдер. Себебі бұл айдағы сауап ол еселеніп жазылады деген екен. Оразаның алғашқы күнде болашақ мешіттің орнында киіз үй тігіліп, ауыл тұрғындары ауызашарға жиналды. Жамағат болып ниет еткен халық құрылыстың көп күттірмей аяқталуын тіледі. Дегенмен ол үшін әлі біраз қаражат жиналуы қажет. Сол себепті де барша қарағандылықтар мен атымай жомарт кәсіпкерлерден қолдау күтіледі. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.